Армысыздар, аймақтың бастарнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легмен Гауқар Мұса, сурдо тұрмада Марат Жақсылығылы. Қымбатты көрермен бүгін көретіндеріңіз. Сақтықта қорлық жоқ. Ескелді ауданы індеттің екінші толқынына дайындық үстінде. Провизорный бөлімін ашуға жақсы жағдай жасалынып тұр. Ол жерде жаңағы орталық оттегі де болады. Бастау бизнеске пандемия кедергі емес. Кәсіпкерлік курстары онлайн форматта өткізіліп жатыр. 700-де адам оқыды бізде. Қайырымдылық игілікті іс. Өңірде мектепке жол акциясы басталды. Бүгінге өте қуаныштым смартфон бергеніне. Корона індет таралуының екінші толқынына Ескелді ауданында дайындық үстінде. Қазірде аудандық аурухана күрделі жөндеуден өткізіліп жатыр. Келер айда құрылыс жұмыстары түбегейлі аяқталады. Нысанның қолданысқа берілуімен 100 орындық провизорлық бөлім ашылу жоспарда. Аудандық аурухананың 60 жылдық тарихы бар. Осы уақыт аралығында нысан толықтай жаңғыртудан өтпепті. Тек өткен жылы ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында арнайы жоба қолға алынған. Нобайы сызылып, күрделі жөндеу жұмыстары бекітілген. Құрылыс монтаждауға аурухана ғимаратынан бөлек асхана, кір жуу нысандары да енген. Аула маңы безендіріліп, асфальтталмақ. Жобаның ішіне балалардың ойын алаңы да кіреді. Мекеме құрылысының жобасына бюджеттен миллиардқа тарта қаржы бөлінді. Қазірде құрылыс жұмыстары аяқталуға шақ. 42-тің соңында нысан қолданысқа берілмек. Айта кетейік, жөндеу жұмыстарына орай корона індеттің таралуына байланысты Бақтыбайда 90 төсектік провизорлық орталық ашылған. Енді індеттің екінші толқынына аудандық аурухананың өзінде 100 орындық бөлім жұмыс істейтін болады. Ол үшін барлық жағдай жасалған. Бізде бір жағын түгел жауып, вентиляцияны өшіріп, провизорный бөлімін ашуға жақсы жағдай жасалынып тұр. Ол жерде жаңағы орталық оттегі де болады. Және ортасы екісі бөлінетті жабылып, бір жағында шұғыл жағдайда кегендерге көмек көрсетіледі. Бізге 32 кислород концентраторы көмекке келді. Бұрын бізде 8 болған, әбел 5 аппарат бар. Бүгінде аймақта эпидемиологиялық ахуал тұрақты. Науқастардың азаюына байланысты провизорлық бөлімдер жұмысын тоқтатты. Жалпы ескелділік дәрігерлер пандемия тұсында 700-ге тарта індет жұқтырғанды жазып қатарға қосқан. Алдыңғы шепте 70-ден астам дәрігер жүрді. Бейбіт күннің батырларының ерен еңбегі өлшеусіз, елеусіз қалмасы да анық. Жергілікті әкімшілік тарапынан жауынгер ақ халаттылардың суреттері жарияланған 5 билборд қойылды. Абзал жандарға құрмет бүгінгінің міндеті дейді ұйымдастырушылар. 10 адамның тізімін алып, осы билбордтар шығарып бердік. Осы қаражат өзіміздің қарабұлақ ауылдық округ әкімшілігінен шыққан. Осылай біздің абзал жандарымызға рахметімізді айтып дегендей. Орнатылған осы қарабұлақ талдықорған трассасында. Әмина Құдайберген, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Ескелді ауданынан. Этносаралық қатынас тұрақты. Бүгін облыстық достық үйінде онлайн конференция өтті. Өңірдегі Қазақстан халқы ассамблеясы ұйымдастырған шара ел конституциясының 25 жылдығына орайластырылған. Мәслихатқа ассамблеяның барлық құрылымдық бөлімше өкілдері қатысты. Қатарында этномәдени бірлестіктер, аналар кеңесі мүшелері мен жастар да бар. Қашықтықтан кездесу барысында ширек ғасыр бұрын қабылданған этносаралық қатынастар мен саяси негізінде заң талқыланды. Барша халыққа ортақ тең құқық пен мүмкіндік жайы айтылды. Қазақстан халқы ассамблеясы және Қазақстан Республикасы конституциясының 25 жылдығы аясында біз ата заң апталығы деп аталатын үлкен апталық ұйымдастырып өткізіп отырмыз. Осы аптаның ішіндегі 5 күн бойы біз барлық этномәдени орталықтардың, біздің азаматтардың, тұрғындардың, қазақстандықтардың назарын негізгі басты конституциялық құндылықтарға аударып отырмыз. Онлайн қызмет оңтайлы. Жетісулық 50 мыңнан аса тұрғын электронды анықтама алатын мобильді азаматтар базасына тіркелген. Бұл дегеніңіз осыншама азамат үйінен шықпай-ақ ең қажетті деген анықтамаларды онлайн түрде ала алады.
Азаматтарға онлайн қызметті көрсетіліп, уақытты оңтайлы пайдалануға мүмкіндік беретін қызметкерлер мына кол орталықта отырады. Бұрындары мұндай операторлар орталықтандырылған мекемеде ғана қызмет көрсететін. Елде пандемия басталғалы, өңір аймақтарында кеңселер ашылды. Себебі халыққа қызмет көрсету орталығындағы құжаттардың 80% электронды түрде беріледі. Біз облыс бойынша 77 қызметкер жұмыс атқарып жатыр. Айта кететін болсақ, атап карантин режимі кезінде осы бірыңғай байланыс кол орталығында күніне 3000-нан астам қоңырау қабылдайтын болсақ, қазіргі таңда карантин режимі тоқтағаннан кейін аптасына 3000-нан астам қоңырау ғана қабылдайды. Соңғы 5 айда халықтың электронды сауаттылығы артты. Басым бөлігі ЕГОВ портал арқылы анықтама алуға дағдыланды. Мәселен, бір ғана Мөлдір Тілеуханқызы күнделікті 150 тұрғынмен тілдеседі. Оларға қажетті құжатын алуға жәрдем береді. Эцепін алу жолдарын біз түсіндіреміз. Елдер оны қалай кіру керекен, қалай тіркелу керекен, біз видеокамерамен оқысылармен сөйлесіп, оның бәрін біздің тұрғылықты адамдарға айтып отырамыз, түсіндіріп отырамыз. Және де қазір көп сұрайтын, мысалы, мектеп басталып жатыр ғой, атында үйі болуы, болмауы, ата-анасына, өзіне осы, мысалы, осы справкаларды қалай алу жолдары болып жатыр, соның бәрін біз көрсетеміз, айтамыз, көмектесеміз. Жалпы халқа қызмет көрсету орталығында 700-ден аса қызмет көрсетіледі. Олардың тек 106 түрдегі құжаты орталыққа келуді талап етеді. Қалғаны электронды түрде жүзеге асады. Меруерт Қыдырбайқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Жағымды жаңалық, елімізде COVID-19 вирусын жұқтыру өсімі азайды. Өткен тәулікте COVID-19 белгілері бар 173 адам індет құрығына ілікті. Оның ішінде 75 адам клиникалық белгілері жоқ тасымалдаушы ретінде тіркелді. Қазіргі уақытта еліміз бойынша 9541 адам ем алуда. Елде індет жұқтырғандардың саны 105 мыңнан асты, олардың 94 мыңы вирустан айығып шықты. Пандемия кезінде бастау бизнес-кәсіпкерлік курстары тоқтап қалған жоқ. Атамекен кәсіпкерлік палатасы ұйымдастырған бір айлық оқу енді онлайн форматқа өшкен. Бастау бизнес жобасына қатысып қайтарымсыз грант ұтып алғандар аз емес. Ал қомақты көлемдегі төмен пайызды несиеге қалай қол жеткізуге болады? Құрманжан Қасымжанұлының бейне материалынан білейік. Бизнес бастау жобасына қатысып, өз кәсібін өркендеткендердің бірі Әсет Нұртайұлы. Өтеген Батыр кентінде тұрады. Былтыр жыл басында аталмыш курсқа қатысып, сертификат алған. Осыдан кейін өзі ашып келген шағын фотосалонының жанына өзге де қызмет түрлерін қосуды жоспарлапты. Сөйтіп, Атамекен кәсіпкерлік палатасының қолдауына қол жеткізіп, ойға алғанын жүзеге асырған. Атамекеннен 6%-ді 6 миллион несие алдық біз. Сол несиеге осы аппарат алдық, осы аппарат кең форматта печат етеді. Осы аппарат алып жұмыс жасап жатырмыз. Карантин болған жағдайдың өзінде де шүкір жұмыс жасадық. Бірақ клиент азайды, соған қарамастан жұмыс жасап жатырмыз. Атамекенге рахмет осы жобаға. Әсі әлгері жүрген етітірі азамат бүгінде үш бағытта өз жұмысын жүргізіп отыр. Бірі фотомен видео түсіру болса, екінші бағыт кең форматтағы көшірме аппаратының көмегімен әр түрлі баннерлер мен портреттер, фотомозаикілер, шақыру билеттер, визитка мен жарнамалық тақташалар дейсіз бе, бәрі қамтылады. Ал соңғы бағыт карантин басталып, өзге шаруа саябырсығанда асхана ашып тамақтандыру кәсібінде қолға алған. Сөйтіп, жанұя мүшелерін қосқанда 20 шақты адамды жұмыспен қамтып отыр. Енді карантин кезінде адамдардың бәрі тамақ ішет, біздің фото-видеомыз тоқтаса да, енді типография жай-жай жұмыс істеді. Тамақпен болғанда біз кафе аштық, 3 ай болды жұмыс жасап отыр. Бесплатный доставка, үйге дейін жеткізіп, до двери ғой. Іле ауданы бойынша бастау бизнес курстары көп кәсіпкерге қолдау болды. Өңірде 2017 жылдан бері игі жобаның игілігін көргендер аз емес. 700-дей адам оқыды. Бізде оның ішінде 300 адамы, мысалға 200 адамы мысалға несие қаражатымен қаржыландырылса, 100-ден астам кәсіпкер олар мемлекеттік грант алды. Ал қайтарымсыз грантты қалай ұтып алды дейсіз ғой. Алдымен аталмыш курстың сертификатын аласыз. Одан кейін ұтымды бизнес жоспарыңызды ұсынасыз. Сөйтіп, көлемі 500 мың теңгеден асатын қайтарымсыз грант ұтып аласыз. 2020 жылы бізде 13 адам
бастау бизнесті тәмамдағаннан кейін 13 адамды мемлекеттік грант ұтып алды. 556 мың теңге шамасында грант алып отыр. 170 миллион теңгеге шейін кәсіпкерлер осындай қаражатқа ие болды, несиеге ие болды. Соның ішінде біздің мына қайтарымсыз гранттар және де басқа мемлекеттік көмектер. Бір айта кетерлігі, бүгінде Іле ауданы бойынша 120 адам аталмыш курс бойынша өз оқуларын онлайн түрде жалғастырып жатыр. Ал оқуға ниеттілер болса, әлі де мүмкіндіктері бар, дейді сала мамандары. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Ескі көліктерден қалай құтыламыз? Көк түтін будақтатқан көні тоз машиналардан да зиянда залалда көп. Қазақстанда тозығы жеткен көліктерді кәдеге жарату бағдарламасы 4 жылдан бері жұмыс жасап келеді. Талдықорғанда бұл бағдарлама қаншалықты іске асырылып жатыр? Сюжеттен көрейік. Саматтың саржигулиі ұяуласында 10 жылдан аса қаңтарылып тұрған. Ескі есті шығарып, не жөндеуге келмепті. Қауқиып, құр бос тұрама. Жүрмейтін көліктен құтылуға жет. Елден сұрастырып еді, амалын тапты. Ескі көліктерді қайтөңдеу бекетін апарды. Ол жерде кәдеге жарату бағдарламасы арқылы өзіне тиесілі 200 мың қаражатын алды. Қандай документтер жинау керек екенін кеше біліп, сол учеттан шығарып, сол списай деп, ағамның атында болған доверенный салып, әкеліп өткіздік осында. Металлға апарайық десек, аз шығарады екен, осында естіп, осында кеше келгенбіз. Документтер көрсетті, осында документтер аласыңдар деп. Осы бір ай ішінде Талдықорғандағы қайтөңдеу бекетіне 200-ге жуық автокөлік өткізілген. Алайда бұл көрсеткіш кәсіпорынның мүмкіндіктерімен сай келмейді. Тез арада өңдеу жұмыстарын жүргізуге техникалық құрылғылар жеткіліксіз. Мына тұрған ескі көліктер толықтай бөлшектеніп өңдеуге өтуге дайын. Алдағы уақытта жүк машиналарының қаңқалары алынып, автобус көліктері жартысынан кесілетін болады, дейді мекеме менеджері. Для сдачи автомобиля на утилизацию. Ескі көлікті қайта өңдеуден өткізу үшін бірнеше құжат талап етіледі. Ең бірінші автосодан көліктің тіркеуден шығарылған туралы анықтама қажет. Екінші көлік иесінің банктегі жеке шот нөмірімен жеке куәлігі керек. Жүк көлігі мен автобус иелерінен де дәл осы құжаттарды талап етеміз. Аталған көлік иелерінде жеңілдік сертификаттарын табыстаймыз. Олар бұл арқылы Қазақстанның кез келген жерінен сертификаттағы көрсетілген жеңілдікпен көлік ала алатын болады. Мұна ескі көліктердің арасында сирек кездесетін машина үлгілері де бар. Мекеме менеджері болашақта кәсіпорын аумағында шағын мұражай ашылуы мүмкін екенін айтады. Жалпы ескі көліктерді қабылдау бекеті еліміздің әр облысында бар. Ондағы машина қалдықтары Қарағандыдағы домна пешіне жеткізіледі. Ол жерде жаңа бұйымдар жасап шығарылады. Кәдеге жарату бағдарламасының басты мақсаты экологияны жақсарту. Сондай-ақ ғасырлар бойы қызмет еткен ескі көліктерді азайтуды қарастырады. Медет Шумабай, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Қайырымдылық игілікті іс. Өңірде мектеп оқушыларына арналған дәстүрлі мектепке жол акциясы басталды. Алғашқылардың бірі болып игі шараны облыстық білім және ғылым қызметкерлерінің кәсіподақ ұйымы қолға алды. Биыл оқушылар оқу жылын қашықтықтан бастайды, дегенмен дәстүрлі шара жалғасады. Себебі балалардың онлайн білім алу үшін де түрлі қажеттіліктер бар. Сондықтан кәсіподақ ұйымы балалардың сапалы білім алуына қолдау көрсетуде. Білім беру мекемелерінде жұмыс атқарып, бірақ жалақысы төмен мұғалімдер, техникалық қызметкерлердің балаларының саны анықталды. Соған байланысты балаларға смартфон жаңа және интернет ғаламторды тарататын роутер және кеңсе тауарларын үлестіретін болып шештік. Биыл Алматы облыстық кәсіподақ ұйымы 40 оқушыны мектепке қажетті құралдармен қамтамасыз етеді. Ол үшін ұйым қаржысынан 1 миллион 500 мың теңге бөлініпті. Бүгінге өте қуаныштымын смартфон бергеніне. Енді анамның телефонын емес, өзімнің жеке телефонымен сабақты оқитын боламын. Бүгінгі мектепке жол акциясының мақсаты айқын. Елдің ертеңі саналатын оқушыларға қамқорлық таныту. Білім болашақтың кілті. Меруерт Қыдырбайқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы.
Елімізде бір айдан соң жас отан жастар ғанатының дәстүрлі съезі өтеді. Биылғы бас қосу пандемияға байланысты онлайн түрде болмақ. Қазақстанның әр аймағынан патриот, іскер, білімді жас буын пікір алмасып ашық алаң құрады. Кезекті жиынға Жетісу өңірінен 30-ға жуық адам қатысады. Делегация тобы бүгін облыстық Нұр Отан партиясы филиалында алдағы шараны өткізу барысын талқылады. Съезде қабылданатын жастар отанға бағдарламасына өз талап тілектерін айтты. Бастама 5 бағытты қамтып отыр. Ол сапалы білім, отаншылдық және тұлғалық қабілетін дамыту, еңбекке деген талпыныс, отбасылық құндылықты ұғындыру. Аталған жоба партия тарапынан қолдау тапса, 2025 жылға дейін іске асады. Бүгінде облыс бойынша 6000-нан аса жас отанға мүше, әр аудан қала мен білім беру мекемелерінде 31 бөлімшесі жұмыс істейді. Жалпы әр деңгейдегі мәслихаттардағы үлестерін арттыру болып табылады. Қазір кезеңде өтіп жатқан праймеризде соның ішіне кіреді. Мысалы, қазіргі өтіп жатқан партияшылық іріктеудің өзіне жалпы облыс бойынша 35 жасқа дейінгі 174 үміткер тіркеліп, кандидат ретінде қабылданып отыр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша әлемде 24 миллион адам коронавирус жұқтырған. 16 миллион 400 мың адам бұл дерттен айығып шықса, өкінішке қарай 819 мың адам көз жұмған. Оңтүстік Кореяда мектептер қайта жабылды. Енді мұндағы балалар бүгіннен бастап 11-ші қыркүйекке дейін қашықтықтан оқиды. Биліктің тиісті шешім қабылдауына коронавирустың өршуі себеп. Мұнда 11-23 тамыз аралығында ұстаздар мен оқушылар арасынан індетті жұқтырудың 193 дерегі расталған екен. Айта кеткен жөн, оңтүстік Кореяда оқу жылы наурызда басталады. Алайда биыл ол уақытта елде вирус өршіп, оқу жылының басталуы бірнеше мәрте кейінге шегерілді. Израильде оқушылар жүздеген алтын тиыннан тұратын қазына тауып алды. Балалар көмбені жаңа үйлер салынып жатқан ауданнан тапқан. Археологтар алтын тиындар 1000 жылдан астам бұрын соғылып, Аббасид халифаты заманындағы ақша екенін анықтап отыр. Ал құпия қазынаның иесі беймәлім. Apple компаниясы су бетіндегі алғашқы дүкенін ашады. Алпауыт IT мекеменің бұл нүктесі Сингапурде болмақ. Компанияның жаңа гаджеттер салоны Marina Bay Sands ғимаратында орналасқан. Бұл Apple-дың Сингапурдегі үшінші дүкені болмақ. Компания коронавирусқа қарамастан дүкен ашуға кеткен шығынның өтелетініне сенімді. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Апгрейд бағдарламасы аясында жасыл елдіктер республика көлемінде мұқтаж адамдарға көмек көрсетеді. Бұл жолы олар Талдықорғандағы қарттарға жәрдемдесті. Солардың бірі Нұрбану Төлеуова жастар зейнеткерлердің бақшасына барып, арамшөптерден тазартты, суғарды. Ағаш кесіп, қыстық отыннан дайындады. Үй қабырғасын әктеп, қоршауын сырлады, қоқсын шығарды. Осылайша қарт тұрғынға үлкен қолғабыстарын тегізді. Еңбек адамды бүтіндей әсіресе ол өзгеге бағытталса дейді жасыл елдіктер. Республикамызда осыған ұқсас 100 деген акция бар. Бұл жоба жасыл ел ұйымы құрылғаннан бастап қарқынды жүзеге асып келеді. Ол көмекке зәру адамдарға үлкен демеу болып отыр. Енді мен үлкен адамы ғой әке. Әрине балаларға мұқтажым, бірақ та замандық қиындығына қарай мына диплом алғаннан кейін бәрі жан жаққа кетті ғой, бәрі түгел. Қазір өзім бір кішкентай немеремен тұрамын. Қазір мына замандың қиындығына қарамай мына балалар осылай шапқылап үлкен кісілер көмектесіп жатқанына мен тура риза болып қалдым. Ризамын, аллаға тәуба. Балалар жайсыз жасымай мойымай осындай алға қарата алға басқанына мыңда бір шүкір айтамын. Бокстан Алматы облысының әйелдер құрама командасы халықаралық жарысқа дайындықты бастады. Жаһандық турнир қазан айында Ресейде өтпек. Жерлестеріміз бұл бәсекеден жүлдемен оралуды көздеп отыр. Облыс боксшылары осы жылды сәтті бастаған. Қазақстан біріншілігінде 2 алтын, 4 күміш және 6 қола медальді иеленді. Онан соң корона індетке байланысты спортшылар үйде жаттықты. Енді міне карантин шараларының жұмсарған уақытында қайта бас қосты. Бірігіп дайындыққа кірісті. Бокстан әйелдер құрама командасының оқу жаттығу жиыны Алатау баурайында өтеді 42-дің 7-сі күні. Бір айға созылатын кеңейтілген дайындыққа 7-сулық 4 қыз қатысады. Бапкерлер олардан үлкен үміт күтіп отыр. Егер де рұқсат беріп отса,
Татарстанда өтетін достастық ойындары халықаралық жарысына спортшыларымыз бару керек. Бұл жарыста 1998 және 2001 жылғы қыздар арасында өтеді екен. Бұл жерде бізде Құдай берген Анель 48 салмақ дәрежесінде бұйыртса сол жарысқа дайындалып отыр. Боксшы қыздардың басты мақсаты Токио Олимпиадасына жолдама беретін лицензиялық турнирде жеңіске жету. Ол жарыстар келер жылдың басына жоспарланған. Жарқын Нұрланұлы, Нұрбек Жұрманов, Жетісу телеарнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.